говоря, представление бойцов. В синем углу октагона бойцу 27 лет, рост 170 сантиметров, вес 61,2 килограмма. Чемпион Северной Бразилии по кикбоксингу, чемпион Северной Бразилии по боксу, чемпион Северной Бразилии по джиу-джитсу. 10 побед, 3 поражения. Из Бразилии Джованни Варга! Его соперник в красном углу октагона. Бойцу 23 года, рост 170 сантиметров. Вес 61,2 килограмма. Мастер спорта по жек-пижек. Чемпион мира по жек-пижек. Чемпион Азии по жек-пижек. 11 побед! Одно поражение! Из Казахстана! Бигзат Алмаха! Рефери в октагоне Дауренбек Джакаев. Джованни Варгас, Бразилия, Бигзат Алмахан, Казахстан. Аса жеңіл салмақ. Алғашқы раунд. Рейтингтік жекпе-жек 3 раундқа жоспарланған. Ал біз Дәуренбек Джақаевтың рұқсатын күтеміз. Алғашқы раунд. Джованни Варгас Солақай. Бекзат жинақы, қолдарын бірден жоғары ұстап алған, аяқтың ұшында өте жеңіл қимылда. Бірден алғашқы соққы ережеге қайшы бұл жерде. Қазір тіпті бандажды сындырып жерген сияқты. Дыбысты естідік. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Мұнан қараудың өзі ауыр екен. Қазір барлығы ойдағыдай деп үміттенеміз. Қобалжып кеткен сияқты бразилиялық спортшы. Бекзат Алмахан жақындай береді, бірден соққыны салып кеп жіберді. Ай-ай-ай. Алмахан аяққа тұрды, барлығы дұрыс сияқты. Жалғастыруға дайын бекен. Бандажды тексеріп алу керек қазір міндетті түрде, әрине жаңағы соққыдан кейін бандажды сындырып жіберуі де мүмкін. Ал Джованни Варгас өте салқынғанды, жинақы түсініп тұр әрине өзінің қателігін. Алғашқы раунд. Әдейі жасалған жоқ, түсініп тұрмыз. Варгаста кешірім сұрады. Бекзат Алмахан бірден қысым көрсете бастады. Алдын қолын өте қауып ұстап тұр екен. Саусақтары ашық. Қазір Бекзат шабуылдайын деп. Өте жақсы. Ішке жасалған соққы. Осындай бір-бір соққымен қазір қарсыласын қорғанысын бұзуда Бекзат Алмахан. Опа, сақ болу керек бұл жерде. Бірден күреске кіріп кетті. Үш бұрыш әдісін қысып ұстап алған бұл жерде. Бекзатқа жіберуге болмайды әрине. Қылқындыру қиынға соғады әрине бұндай позициядан. Сәл ыңғайсыздау екен. Өзінің үстіне шығуға мүмкіншілік беруге болмайды. Қарсыласының сол қолын ұстап алса жақсы болар еді. Бірақ партерде өзін өте жақсы сезінетін Варгас қазір өте сауатты қорғануда. Шпұрыш әдісі бар, толықтай жақсы жабылған, бірақ бұл жерде қылқындыру әдісін толықтай жүзеге асыра алмайды Алмахан. Дәл осы әдісті қолданып, свип жасап көрсе қалай болады екен. Қарсыласын аударып, Алмахан қазір жай ғана реферидің жекпе-жек барысын араласуын күтіп отырған сияқты. Партерде күресуге зауқы жоқ. Мүдделі емес деуге де болатын шығар. Алмаханға жалпы стилін ескеретін болсақ, партердегі айқасынға сіз қазір
тактикалық тұрғыдан барлығын дұрыс істеп отыр. Партерге барудың түкке керегі жоқ. Алмахан қазір Дәуренбек Жақаевтан көзін алмайды. Жақаевта енді-енді араласуға дайын сияқты. Варгас белсенді. Сол себепті араласуға асығар емес жекпе-жек барысына. Дәуренбек Жақаев. Ал Бекзат Алмаханның бет-әлпетін көрдіңіздер қазір. Көзін алмайды Дәуренбек Жақаевтан. Қазір реферидің араласуын күтіп отыр. Аяғы шаршап қалмаса болды. Бұлай қысып ұстап отырудың өзі көп күшті қажет етеді. Иә, әйтеуір күтіп жатып өз дегеніне жетті. Бірден аяқтарын сілкіп отыр Бекзат Алмахан. О, бірден аяқ қырылды. Варгас! Дәл тиген соққа Алмахан. Керемет. Варгас дәл тиген соққыдан кейін шабуылын аяқтамақшы болған еді, бірақ Алмаханның дәл тиген соққысы бірден арқасына жатқызды. Қазір Варгас енді ойланып барып ұмтылатын болады алға. Дәл осы боксқа келетін болсақ, қолмен соққа келетін болсақ, Алмахан әлдеқайда жылдам және жан жақты. Қарсыласына қарағанда деңгей әлдеқайда жоғары екен бірден байқалып отыр. Лоу-кик. Алмахан қазір бір ғана соққы жасаудың сәтін күтіп жүрген сияқты. Көздегені нокаут. Қаншалықты дұрыс бұндай тактика. Дәл тиген соққыдағыда сол ғой бұл жерде. Варгас олай да бұлай да жасап көрді, бірақ жекпе-жек жалпы жүрмей жатыр бұл жігітте. Қолдан келмей жатыр. Күресіп те көрді, аяқпен дұрып көрді. Бокста керемет тағы да міне бір соққы. Серия жоқ. Міне енді сериямен шабуылдай бастады Алмахан. Қарсыласын мойын қысып ұстады. Гильотина жоқ. Шығып кетті қолы. Бір аяқтан ұстады Варгас. Стейкдаун жасап көреді ме соңғы секундтарда? Жоқ. Клинштен шыға бере. Керемет шынтақпен жасалған соққы. Жованидің орындауында. Тағы да хай-кик. Тағы да Алмахан ұстап алып қарсыласын партерге жіберді. Қылқындырып көреді ме соңғы секундтарда? Тәуекелге бел буып жасап көруге болады әрине. Жоқ. Бұл жолы Алмахан күрескісі келмейді мүлдем. Соңғы секундта бірден қазір Алмахан өз дегеніне жетті. Бұл раунд мен ойымша Бекзат Алмахан меншіне кету керек. Керемет тартысты раунд. Бұған дейін айтқан болатынбыз. Екеуі де аяқта тұрып айқасқанды ұнататынды спортшылар. Сондықтан бізді екі тартысты жекпе-жектердің бірі күтіп тұр бүгінгі турнирлердің барысында. Алғашқы раундтан-ақ біз соның дәлелін көріп отырмыз. Полностью с тобой согласен, Сада, что Бекзат Алмахан первый раунд выигрывает. Более точен был он в этой первой пятиминутке. Были на грани, кстати, оба спортсмена для того, чтобы одержать досрочные победы. И Алмахан, и Джованни Варгас. Вот Варгас, конечно же, думаю, туда ниже пояса сбил весь темп поединка и настрой Бекзата. Но Бекзат смог собраться и, наверное, даже это разозлило, скорее всего, Бекзата. Еще, знаешь, я, Арман, добавлю, я помню много боев, когда вот после такого запрещенного удара наши бойцы очень часто выигрывали, причем очень часто нокаутом. Не знаю, это никак, может быть, не связано. Никакой корреляции в этом нет, однако такой факт имеется, скажи, да? Есть такой факт, я вот просто поймал себя на мысли. Все так же заряжен и настроен Бекзат Алмахан. Как-то неуклюже идет вперед Джованни Варгас. Да, немножко такой, знаешь, рубака за рубака бразилец. Да, надеется, я так понимаю, на отличная комбинация. Начинает с правого апперкота. Чисто боксерская, наверное, да? Атакует лоу-киками. Я так понимаю, Варгас надеется на один какой-то шальной удар.
потому что и ногами выбрасывает удары, и руками. Сирина не работает. Алмахан сейчас более такой вот в боксерской манере работает. Даже были удары по корпусу. Отличный тайминг. И проход в корпус, и перевод. Нужен ли был этот тейкдаун Бигзату на самом деле? Вопрос, конечно же. Ну, наверное, если бой продлится все раунды, наверное, нужен был. Ну, может быть, стояла задача, да, нокаутировать, но не всегда получается. И если есть возможность провести тейкдаун, почему нет? Плюс иногда это, знаешь, инстинкты срабатывают, когда на рефлексах вроде бы был план работать в стойке, а ты раз и на инстинктах тейкдаун организовал, тем да, более. Ну, когда... проход, конечно же, был великолепен. На противоходе выполнил его Алмахан. Бигзат. Кстати, Джиованни Варгас, по информации от организаторов, является чемпионом Северной Бразилии по джиу-джитсу. Что бы это ни значило. Это мне вот Варгас напоминает. Помнишь, с Арманом Машимов дрался боец, тоже бразилец. Арман его нокаутировал, такой с белой волосом. Не Кайка Линкар, а вот до него, когда... Тоже такой немножко бросался так неуклюже в рамках М1 турнира. Это был, по-моему, сейчас, второй конечно, нокаут. Я не вспомню. Работает так. В гарде Алмахан Бигзат. Работает по корпусу, по голове. Переводит удары в голову, точнее. Отличное попадание. Здесь главное коленом не бить. Да, вот теперь можно. Но чтобы не нанести запрещенный удар. И в стойке у нас оба спортсмена. Выжидает оба бойца. Бигзат заряжен. Ты ставил на нокаут, да, в этом бою? Да, я вот по настрою Бигзат и по первым движениям прям ощутил такую заряженность на досрочную победу. Но опять-таки, знаешь, бывает такое, что когда бойцы настроены на нокаут, нокаута не происходит. Плюс еще неудобный Джиованни, не знаешь, чего ждать, когда от бойца. Отличная атака. От Алмахана правой ногой атакует. Хайкик. Но в защиту, к сожалению. Да, вот на спортивном сленге Джиованни Варгас, он такой какой-то, знаешь, немного корявый, что ли, неудобный. Лоу-кик от Варгаса. Нелогичные какие-то удары местами бросает, не сразу. Вот это очень сильно отличает бразильский профессиональный ММА. Они долго не тратят время в любителях, как наши ребята. Наши ребята проходят почти очень много времени проводят в любителях. И в России также. Ну, плюс Бигзат выходит с ЖПЖ-ка там. О, попадает на Дородокут сейчас правым боковым. Бразильцы же сразу же, пройдя какой-то там полулюбительский такой уровень, сразу же переходит в проф. Начинает уже выступать, чтобы зарабатывать деньги. Поэтому, возможно, такие... Мне кажется, корявые. Иногда даже с улицы они просто приходят после драк таких уличных, знаешь, потому что иногда смотришь и вот как бы видишь вот такие уличные чисто зарубы. Бьет сейчас Алмахан. Последние секунды второго раунда остаются. Отличная работа Алмахана. Обрати внимание, сейчас после атак ног контратакует руками, что в целом правильная стратегия. Потому что руки намного быстрее, чем ноги. И после ударов ногами оппонент, как правило, открывается. И прямо сейчас возможность для досрочной победы была у Алмахана, но вяжет ноги. Варгас. 10 секунд остается. Даже меньше, кажется. Да, второй раунд заканчивается. Ну, Варгас такой крепыш, знаешь, я говорю, крепкий такой. Крепкий, действительно. Он туда пропустил. Пропускает, причем такие, у Бигзата есть нокаутирующий удар, нокаутирующая мощь. Он пропускает, но тем не менее держит пока все вот эти жесткие попадания от Бигзата. И знаешь, первый раунд, когда
бразилец бросился добивать. Мне такой флешбэк боя Армана против Расула был, когда, помнишь, Расул попал, Арман начал отступать, Мирзаев бросился, и навстречу Арман его встретил. Так вот, в первом раунде. Вот как раз таки момент, когда начал Бекзат Албахан контратаковать своего оппонента после ударов ногами. Алғаш раунд драмаға толы болды, бірақ екінші раундта екі спортшы да сәл үзіліс алған сияқты. Асықпай, салқынғанды өнер көрсетуге тырысты. Әсіресе Алмахан өте сақ. Тіпті бір рет тейкдаун жасап партерді де қарсыласын ұстай тұрғанын көрдік. Үшінші раунд. Тағы үйреншікті мәнерде бастап отыр. Алмахан өте жинақы. Калфкейк. Джованидің жауабы, бірақ тым алыстан. Жалпы Джованни дәл осы жекпі-жек барысына өзіне ыңғайлы арақашықтықты ақыры табылмаған сияқты. Соққылардың басын бөлігі ауа кетіп жатыр, бірақ міне бір соққыны қазір аяқпен дәл тигізе алды. Алмахан бұл соққыны ұстап үлгертіпті, аяқ ұстап, өте жақсы. Клинчтен шыға бері, партерден тұрып бар жатқанда дізені салып үлгерді. Екінші раундта айтпақшы, осындай соққылар жақсы қолданған еді, клинчтен шығып бар жатқан кезде. Кереме, Варгастың аяққа жасалған соққысы. Алмахан қолмен қарсы алды. Тағы да дәл тиген соққа. Я, Алмахан қалай қарсыласына қарсы, қалай тейкдаун жасау, қалай қарымта шабуыл жасауға болатын түсінген сияқты. Толық гард позициясы қазір Варгас. Дәл осы позициядан ауырту әдісін жасап көруге тырысатын болады. Түсінемше қолға, иыққа ауырту әдісін жасалған тұлда өте жақсы Алмахан. Бұл дұрыс шешім, өте дұрыс шешім. Аяққа тұрып кетті, бірақ арқада жатып қазір Джованниді бірнеше соққысын тигізе алды. Өте қауіпті соққы бұл. Алмахан өз етімен қарсыласына тұруға жол беріп отыр қазір. Тамалыстан жасалған. Міне, дәл осындай соққылардан Варгастың өзінен қайлы арақашықты ақыры табалмай қойғанын байқауға болады. Соққылардың басын бөлігі осылай ауаға кетіп жатады. Лоу-кик және тағы да міне аяқты ұстап алып тейкдаун жасап үлгерді. Шабуылды бастаған Варгас, бірақ аяқтаған Алмахан. Тағы да аяққа тұруға мүмкіншілік беріп отыр. Екі жарым минут уақыт бар әлі алда. Ал Бекзат сәл босаңсып қалған сияқты. Жекпе-жек тізгінін шыны керек, толықтай өз қолына алды, бірақ қалай дегенмен сақ болу керек. Бір ғана соққы қазір барлығын аяқтап тастауы әбден мүмкін. Алмаханнан сериямен шабуылдар күтеміз. Хайкик! Болды, болды! Варгастың өзі бас тартты. Жағысынды ма, не болды екен? Жаңағы соққыдан кейін бірден Варгастың түрі өзгеріп кетті. Дәл хайкикке қарай өзі еңкейіп қалды. Джованни Варгас. Бекзат Алмаханның осымен қатарынан төртінші жеңісі, жеңісті сериясын төрт жекпе-жекке жеткізіп отыр. Варгастың міне дәл сол соққыға еңкейген сәті. Алмаханның керемет тайминга әрине. Соққы жасайтын уақытты өте жақсы таңдай алды. Thank you.
Бекзат Алмаханды құттықтаймыз. Алда бізді екі чемпиондық жекпе-жек күтіп тұр. На третьей минуте седьмой секунде нокаутом победу одержал боец из Казахстана Бекзат Алмаханов. Бойцу 27 лет.